Assalamu alaikum kurmetti körermendir. Arnamızga hoş geldinizler. Bugün 18 mamur günü Kazak televiziyası orny tolmas kazaga uçradı. Taŋ atsımen telejürgüzüşü Besen Kuranbektin kaytıs bolganı jaylı karalı habar küllü eldin kabırgasın kaystırdı. Ol nebarı 49 jasına karagan şağında ömürden öttü. Ауыр дертке шалдыққалы желіде көпшілікті өзінің жағдайынан хабардар етіп отырған журналист өткен жылдың 90 айында белсенділігін тоқтатқан. Назарларыңызға Бейсен Құранбектің соңғы жазбасын ұсынамыз. Бейсен Құранбек Facebook желісінде соңғы жазбасын 9 желтоқсанда өз туған күнінде жариялаған. Онда тележүргізуші өмірге қатысты ой толғауымен бөліскен. Білу бөлек, түсіну басқа. Жыл басынан бергі ішкі арпалысқа толы күндерімде, ұйқысыз түндерімде үш нәрсені терең түсіндім. Бірінші, ұстазым жиі айтатын, бұл өмірде ақшадан да, биліктен де құдіретті дүние бар. Ол ниеттің, тілектің, батаның күші деген сөздері рас екен. Екінші халқымыздың басты байлық денсаулық деп бір ауыз сөзбен айта салған даналығына бас идім. Ұйқы тыныш, тәбетің жақсы боп, ертеңісіне еш жерің ауырмай оянудың өзі жарты бақыт екенін ұқтым. Үшіншіден бабаларымыз қалдырған байлық қолға ұстаған мұз, бақыт басқа қонған құс, бала артта қалған із. Бұл өмірдің қызығы Сіз бен біз деген сөздің тұтас өмірлік философия екенін, өмірдің мәні де, сәні де сыйластықта екенін әр клеткаммен сезіндім. Менің ешқандай заслугам жоқ туған күнімде ақжарма тілегін ақтарған баршаларыңызға мың қайтара алғыс айта отырып, бір-біріміздің тілеуімізді тілеп, денсаулықтың қадірін біліп, бір-бірімізді шын көңілмен құрметтей білейікше дегім келеді. Бар болыңыздар деп жазды ол өзінің соңғы жазбасында. Журналистік салада ел үшін көп қызмет еткен Бейсен Құранбек елге айтуға оңай қаракет бағдарламасымен кең танылып көрерменнің көз айына айналған болатын. Осы бағдарламалар арқылы ол кісі көптеген отбасыларының жағдайына көмектесулеріне себепші болған еді. Енді осы бірісі алдынан жарылғап иманы жолдас болсын. Баршамыз дұғада болайық. Алла Тағала ол кісіні тозақ отынан, кәбір азабынан сақтасын. Әмин.